Қарағандыда тұңғыш рет дәрігері волонтер мектеп ашылды. Олар коронавирустық инфекция жұқтырғандарға жәрдемдеседі. Қазірдің өзінде курсқа 100-ге жуық ерікті жазылып қойған. Бір қызығы, олардың арасында басқа мамандық иелері де бар. Өңірдегі әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы бір күндік курсқа қатысып келді. Мұндағы әр сабақ қорғаныш костюмін киюден басталады. Ол сабақтың кіріспесі іспетті. Тек содан кейін ғана лекция басталады. Медицина саласында оқып жатқаннан кейін, ол біздің міндетімізге жатады. Сол үшін волонтер несіне қатысуға бардым. Жобаның жетекшісі Дарын Әбілжанов, медициналық университеттің 5-ші курс студенті. Каникул кезінде өзі де ауруханада ерікті түрде көмек көрсеткен. Әсіресе маусым айында медицинадан хабары бар жандар тапшылығы байқалған дейді. Во время первой волны коронавируса індеттің бірінші толқыны кезінде Дарын инфекциялық госпитальда жұмыс істеді. Бос уақытында үйде ем қабылдап жатқандарға барып екпе салып жүрді. Сондай-ақ қысымын өлшеп үйде болған кезде сақтық шараларын сақтау туралы айтып жүрді. Волонтер мектебінде өзге де мамандық иелері бар. Сондықтан тыңдаушылар екі топқа бөлінген. Медициналық білімі барлар арнайы курс оқыса, өзге мамандық иелері COVID жұқтырған жандардың күтімі бойынша білімін жетілдіреді. Волонтерлар бізде 15 онлайн сабақ және де 5 практикалық дағдыларды үйренетін болады. Волонтерлер мектебіндегі барлық сабақтарды аяқтаған соң, біз міндетті түрде волонтерлерге сертификат береміз. Ол, яғни, волонтердің медициналық көмек көрсетуге дайын екенін айқындайтын болады. Ұйымдастырушылар жоба аясында кемі 1000 адамның медициналық білімін жетілдірмек. Олар қажет жағдайда дәрігерлерге көмекші болады. Пандемия аяқталған соң волонтерлар өзге де аурулардың алдын алу бойынша жұмыс жүргізбек. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.